құрметті тыңдармандар сіздердің назарларыңызда бекзат мақсұтханұлының фейсбук парақшасында жариялаған жазбасы гонконг тәуелсіздік ала ма құлдық санадан ада кеудесін ешкімге бастырғысы келмейтін құлқындарын емес намысын жоғары қоятын батыр да батыл гонконг халқы қытай коммунистік партиясының 1997 жылы осы аралды Ұлы Британиядан қайтарып алатын кезде гонконг халқына берген елу жыл жоғары дәрежеде автономиялы өз биліктерің өздеріңде болады өз басшыларыңды депутаттарыңды өздерің демократиялық жолмен дауыс беру арқылы сайлайсыңдар деп берген уәдесінен тайып келісім шарттарды бір жақтылы бұзып жұма күні пекин гонконг қытай мемлекеттік қауіпсіздік заңы деген заң жобасын қабылдауына қарсы орасан зор көлемде ереуіл өткізді екпіннің қатты болғанынан билік тарапынан кедергі жасауға жұмылдырылған полицейлер кері шегінуге мәжбүр болды айта кетейік өткен 2019 жылы гонконг халқы алтай ай жазды ереуілмен өткізген болатын оған себеп болған тағы сол озбыр өктемшіл қытай коммунистік партиясы гонконгке берген уәдесін ұмытып аталған аралдың өзінің кемелденген халықаралық деңгейдегі өз заңы өздерінің заң шығару және атқару органдары бар екендігіне ұлыбританиямен арадағы гонконг халқы өзін өз басқарады делінген келісіммен әлемдік қауымдастыққа өзі берген түрлі кепілдіктерінің барлығын пекин белден басып гонконг тұрғыны қылмыш жасаса пекинге алдырып жазалау деген ақылға қонымсыз заңға қарсы болған болатын сол ереуіл арал халқының жеңісімен аяқталған еді ал 2020 жылдың 23 мамыр күні пекиннің қабылдаған заңы тіпті қисынсыз ол заң күшіне гонконг қытай коммунистік партиясы жағынан уәде етілген елу жыл өзін өз басқарады деп берілген ерекше автономиялы әкімшілік аймақ мәртебесінен мүлде айырылмақ бұл дегенің гонконг халқының құқықтарын өрескел бұзу сонымен бірге аралдың халықаралық қатынастар барысындағы саяси статусын төмендетіп аралдың қор биржасындағы сенімділігіне кері әсер етеді бұл гонконг экономикасының күрт төмендеуіне себеп болары сөзсіз ең қорқыныштысы 23 үшінші мамыр күні пекин қабылдаған 23 тармақтан тұратын заң бойынша күдікті деп саналған кез келген гонконг азаматының үйіне пекин полицейлері еш ескертпей ақ қалаған уақытында баса көктеп кіріп тұтқындай алады бір сөзбен айтқанда ол заң күшіне енсе гонконг өзінің ерекше әкімшілік аймақ дәрежесінен толық мақұрым етіліп қытайдың басқа отыздан астам провинциясының бірі болып шыға келмек тіпті қытай компартиясының түпкі мақсаты батыс демократиясының дәмін 150 жыл татып көзі ашылған көкірегі оянған өзінің заңды құқықтарын талап ете алатын азат ойлы еркін гонконгтың бас көтергендерін қырғындап қарсы сөз айтқандарын басып жаныштап қанжоса қылып екінші шығыс түркістанға айналдырмақ өздеріне осындай үлкен қауіптің келе жатқанын сезген гонконг халқы ереуілге шықты жағдайды пайымдап отырған саяси сауатты арал азаматтары гонконг халқы аман қалуымыз үшін қытайдан бөлініп тәуелсіз болуымыз керек деп пікірлерін ашық айтуда қытайдың арадағы гонконгтың табыста өткізіп алу келісім шартын мезгілсіз бұзғанына шамданған ұлыбритания ол келісімде қытай коммунистік партиясының арал халқына елу жыл өзін өзі басқару құқығы беріледі деп кепілдік берген ол уәде 1997 жылдан бастап заңдық күшіне енді әлі де 27 жыл күшке ие егер қытай 23 мамыр күні қабылдаған 23 тармақты заңының күшін жоймаса онда ұлыбритания гонконгты қытайдан қайтарып алуға заңды құқығы бар деп жариялады бұл қытай гонконг ұлыбритания арасындағы үлкен тартыс ақш қытай індетінен қаза болған азаматтарының саны жүз мыңнан асып мемлекет көлемінде жылды жолақты тулары жартылай төмен түсіріліп бүкіл Ақыш халқы қаралып болып жатқан ерекше ауыр күнге тура келді бұл қайғының да жоғарыда айтылған саяси аласапыранның да жалғыз себепшісі қытай коммунистік партиясы екені әлем жұртшылығына аян гонконг жұрты ең алғашқы болып түгел адамзат баласына қауіп төндіріп отырған қытай коммунистік партиясына бетпе -бет, бет келіп ашық айқасқа шыққан ең алғашқы халық біз бұл батыр елге амандық жеңіс тілейміз мәтінді оқыған карима сафиллақызы